Әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер. Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Әңгіменің жалғасы. Жібек көйлектің жыры ертесі тағы жалғасты бәрбір. Таңертең, Кәжеке есті Гүлдерай бірденкені білгендей, қабақ тие, әлденеге ренжіп жүргендей салқын қарсы алды. Бір-біріне амандықтың ырымын жасатты. Жанар желім қалтаға салып келген Жібек көйлекті бірден айтуға батпай, кіре берістегі киім ілгіштің тартпасына байқатпай сұға салды. Аяғына, өзіне ғана тиесілі, шәркейін іліп жуынатын бөлмеге тартты. Онда еден жуатын шелегі, шүберектер мен суға қосатын түрлі жуғыш сұйықтықтары бар. Еденді швабра деген таяқпен жууға рұқсат етпейді. Ерінбей еңкейіп қолмен жуу керек, әйтпесе дұрыс жуылмайды. Сатал-сатал шығып жатқан еденді көргім келмейді деп тапсырыс берген әу баста. Бұйрық қатты, жан тәтті дегендей содан бері Жанар үш қабат үйдің еденін етегінен түрініп алып, тоңқаңдап жүріп жуып шығады. Шынында да сол еденнен жүріп жатқан қонақ болсашы, ең болмаса Гүлдерайдың қызметтес құрбылары, не ұлының сыныптас достары келіп жатса ғой, байының өзі 90-ында бір келіп тексеріп кетеді. Бишара төркін дейтін төркінде жоқ, қаланың сыртында әке-шешесі тұрады, өзі баласын алып, айына бір рет барып қайтады. Әке-шешесінің мұнда келгенін көрген емеспін деп. Іші толып қалған Жанар өз абысынына мұңын шағып қоятын. Осындай кірпияз әйелге күйген көйлекті қалай айтарын білмей, етегіне сүрініп, су төгіп жатқанда Гүлдерай желке тұсына жетіп келіп, «Жанар, кеше киім үтіктеп жатыр едің, менің сары жапырақтар бар көйлегімді қайда алдың?» деп, Жанардың аяқ қолы дірілдеп, қолындағы шелекті даңғыр еткізіп ваннаның ішіне құлатып алды. «Дұрыс тапстасаңшы шелектің құлағын, ваннаның сырын көшіресің ғой» деп баж етіп түсті. Жанар кебеңдеп жүріп шелекті орнына қойып ваннадан шығып, «Сізге көйлегіңізді қазір тауып берем» деп жоғары қабатқа көтеріліп бара жатқанда дауыстап, жүгіріп барып бағанағы тартпада тыға салған желім дорбаны қолына алып, ішіндегі Жібек көйлекті шығарды. Артына тыға ұстап жоғары қабатқа беттеді. Ішкі құрылысы дірілдеп, ағаш баспалдақты санамалап басып көтеріліп келеді. Гүлдерай жатын бөлмесінде шифонерден заттарын ақтарып тастап, бірден кездеп жатып, Жанар жақындап келіп даусы діріліп, «Сіз мені кешіріңіз, көйлегіңізді күйдіріп алдым» деп, екі алақанының ортасына балдай әлбилеп салып Жібек көйлекті ұстатты. Гүлдерай бірденке іздеп жатқан басын шифонердің ішінен жұлып, «Не дейді, күйдірген несі? Қайда қарадың» деп қорқып тұрған келіншектің қолынан көйлекті жұлып алды да жанталаса айналдыра қарай бастады. Етек жанында жиырылып тұрған жерін алақанмен соншалықты аялап ұстап, оқты көзімен үй жинайтын келіншекті жеп қоя жаздады. «Білесің бе, бұл көйлек қанша тұрады» деп зіркілдеді. Өзі күнін әрең көріп жүрген әйел қайдан білсін, өмірі көрмеген Жібек көйлектің қанша тұратынын. Есі шыққанынан төмен қарап басын шайқады. «Сен мұндайдың қадірін қайдан білесің? Қайта етек жағын ғана күйдіріпсің. Ертең тігіншіге апарамын жөндетуге. Бағасы қанша болса соны төлейсің» деді де шифонердің тартпасынан жылтыр қалта алып, соған баппен орап сала бастады. Тағы бірдеңке деп сөз естімей тұрғанда, көзімді құртайын дегенде Жанар бөлмеден шыға жөнелді. Содан о бәлесі қанша сұрар екен, «Енді қайттым, ақшаны қайдан табам, балалар да мектепке ақша керек деп жатыр» деген сары уайымнан істеген тірлігінің берекесі болмады. Асханада еттің сорпасы тасыды. Сонымен алысып жатқанда жанына тағы Гүлдерай, «Жанар, саған не болды? Жұмысыңа салғырт қарып бара жатырсың. Істегің келмей ме? Айтсаңшы» деп дікіреңдеп алып барды. Өзі бойы бір қарыс болып алып, даусы шаңқылдап жер жарады. «Жағыппар осыны сарқан деп десе, қой олай деме» деп аузын қалып еді. «Байқамай айтып қаласың, ұят болады» деп араша түсіп жүретін. Бұрында анау-мынауға сөйлей беретін, үндемей құлағынан өткізе салатын. Мына Жібек көйлектің өтеуін төлейтін жанына батып барады. Үлкен үйдің тіршілігін бітіріп, өз лашығына бет бұрды. Ендігі уайым көйлекке төлейтін ақшаның жайын күйеуіне қалай айтады. Тамағына тас тірелгендей, сол уайым тұрып Жанары боталап табалдырғанда аттады. Гүлдерай болса Жібек көйлектің өшін кімнен аларын білмей, терезе алдында қақайып, лашыққа қарай имеңдеп кетіп бара жатқан әйелдің артынан жек көріп қарап тұрды. Жұдырықпен бір ұрып, әйнекті сындырып, сүйрелетіп бара жатқан бейшараның желкесінен ұстап алып, қоршаудан сыртқа лақтырып жіберер еді. Әттең қолы қысқа.
Міне өмір осы. Таң ата баласын сүйреп мектепке апарып тастайды. Одан институтына барады. Одан аңдысып қалған әйелдерден мылтықсыз майдан көреді. Санасы саранға түсіп, көңіліне мұң ұялап, кафедрадағылармен арпалысуға тырысады. Сонда да ел құлағы елу дегендей мұның отбасылық жағдайын біліп алыпты. Гүлдерайдың күйеуі басқа елге бала таптырып, сонымен бірге тұрады екен. Мынаның сүлесоқ болып жүретін содан деп, сыртынан өсектейтін көрінеді. Кешке қарай жалғыз ұлды сүйреп үйге қайтады. Төрт қабырғаны күзетеді. Әр кеткенде есік алдында ана екі қолмен алысады. Осы мен талапты сүйдім бе деп ойлап қоятыны бар. Кейде дәу төсекте жалғыз күйіп жанып жатқанда, дос та емес, ашына да емес, күйеу де емес. Сонда маған кім ол? Университетті бітіріп, жасы 25-ке келгенше сені сүйдім, шаңырақ көтерек деген еркек атаулы болмады. Әлде көз сала бастағандары өзі көз келмеді ме? Оңтүстікте 20-дан асқан қызды жігіт алып қашпаса, не күйеуге демесе, кәрі қыз санайды. Анасының соңғы кездердегі құлақ қағыстарынан кейін кімге болса да тиіп, көзімді құртам деп санап жүретін. Талап кездесті. Екі қыз тапқан әйелмен заңды түрде ажырасқан. Шаңырағының шайқалғанына мен кінәлі емеспін. Басы бос еркек, қызметі бар. Үй жайы қандай? Мүмкін менімен бақытты болар деген үмітпен өзі іздеп келіп үйіне кіріп алды. Шамасы жеткенше қадірлеп бақытты еткісі келген еді. Әулеттерінде ұл жоқ екен. Жомарт ала жарқ еткізіп қошқардай еркек бала берді. Сол ұлды тапты да пейілі бұзылды. Қайнатасы бетелді ауқатты кісі еді. Үлкен әйелі қайтыс болып алған екінші әйелі ұл туа алмай 5 қыз туыпты. Енді Гүлдерай өзінің ұлын әулеттің мұрагері, бай адамның мирасы деп танып, өгей енеге жазықсыз қыздарға күн көрсетпеуге көшті. Үлкен шаңырақтың табалдырығынан аттаса болды. Не боларын? Біреуге отауға келе қалса, қиқа тамыр құрысып, реті келсе шап ете түсіп, ұрысып шыға келетінді шығарды. Алдымен ұлын қырқынан шығарғанша, бақсып берейін деген енесін қудалады. Күйеуіне кім біледі, ниеті бұзылып, қызғаныштан баламызға жамандық істеп қойса қайтеміз деп санасын улап тастады. Көмекке жіберген қайын сіңілдерін баланы ұстай алмай жығып алса, бір жері майып болады деп шулап шығады. Кәрі қыз бала таппайды, бала тапса қоярға жер таппайды деген бабадан қалған сөз шындық екен. Кәрі қыздығымен қоса зәлімдігі қазықтай басының әр тал шашында жатыр деп өгей енесі айтқан болып шықты. Қарагөз бен күйеуінің жырын білмей жүрермеді. Үйлеріне келіп жүретін сантехник байқамай айтып қалды. Өткенде Қарагөз жеңгейдің үйіне де дәл осындай ванна қойдық деді. Ол кім деп еді? Талап көкенің әйелше деп қарап тұр. Мен кіммін деді түрі бұзылып. Сіз туысқан шығарсыз көкенің деді жігіт. Мен әйелімін, ұлым бар. Қарагөз жеңге деп біреуді шатастырып тұрсың ау. Анау да бір масқара екен. Қарагөз жеңгейдің де емшекте ұлы бар. Көкені мен сол екен. Ылғи да көрем деді. Тіпті осы айтып тұрғаным ұят емес пе деп ыңғайсызданбады да иығынан бір жүк түскендей болып рахаттары қарай тірлігін жасай берді. Сантехниктің рахаты мұның жанын шақыратты. Ол жұмысын бітіргенше шыдамай екінші қабатқа көтеріліп күйеуіне телефон шалды. Қара телефонның жаны шықтау дегенде талап әлі деп зор даусын естіді. Мен ғой Гүлдерай деді. Біліп тұрмын, не болыпты? Сенің даусың танымай деп керегі бай. Қарагөздің қасында жатырмысың деп тергеп келе жатыр еді. Дес беретін бай бар ма? Әй, сен не сандалып тұрсың дегенде мына жақтан бұл дереу есін жиды да ары қарай не дерін білмей қалды. Бар тапқаны пысылдап жылады. Онысын арғы жақтағысы білді. Білсе не бопты? Айылын жиырар, бай көрінбеді. Неменеге сораңды ағысып тұрсың? Менің қайда жатқанымда не жұмысың бар а деп ақырып жіберді. Мынау тұтқаның бер жағында селке түсті түсіп үндемей тұра берді. Негенің өшіп қалды? Мені тергейін деп бедің? Жатырмын Қарагөздің қойнында. Сен тапқан ұлды олда туып берді. Қыз тапқан қатынды басын ұшым едің ғой. Адамды қорлаған қалай екен дейді. Өзі бастап, өге шешесіне айтап салатынын ұмытып. Бұл шыдай алмай тұтқанын тастай салды. Сантехнигі жұмысын аяқтатпай қуып шықты. Баласы қорқады деп те ойламады. Үш қабатты басына көтеріп аңырап жылады. Тек дауыс салып аңырады. Көз айтпады. Кімге айтсын? Сөзін төрт қабырғадан басқа ұғар жан жоқ. Ертесі жексенбі болатын. Аладағы алабайға тамақ құйып жатқан Жақып бар мен туысқандай құшақтаса амандасып тұрған байын көрді. 200-ді біреудің қанын ішіп рахат алады. Әшейінде
малғын деп жүретін жақпарға жабысып қапты ғой деп сөйлемей, есіктің кілтін бұрады да шалқайта ашып тастады. Асханада шай қойып жатқанда күйеуі жоғарға келді, түк болмағандай. «Қалайсыңдар?» деді, «жақсымыз» деп даусын қаттылау шығарды. Кешегі өкпесін еске салып, «бала қайда?» деді, «жоғарда ұйықтап жатыр». «Сен немене кеше мен тергеуге ала бастадың? Мені қорқытам деп жүрмісің» деп, сырттан қолын жумай келген қалпымен дастарханға жақындады. «Білгім келеді шындығын. Мен өзіме айтайын, тағы бір қатыным бар. Және де бір ұлым бар. Солармен тұрып жүрмін. Біз ше» деп көзіне тіке қарап еді. «Сен осы үйге ие болғаныңа риза бол. Бала менікі. Қарсы болсаң, есік әне. Тіпті адам десе екен демей, сұқ саусағымен есікті көрсетті. Талап, неге мені қорлайсың» деп, даусын шығарып жылап жіберіп еді. Күйеуі зәрін төге қарап, «өшір ініңді, баланы шошытасың. Мен сені сүйем деген жоқпын, өзің үйге кіріп алғансың. Ал мен қара көзсіз өмір сүре алмаймын. Оған некенің керегі жоқ. Дүниенің де керегі жоқ. Оған мен аман болсам болды. Ал сен дүние қоңызсың. Ана бала үшін ғана ажыраспай жүрмін. Сенде адами қасиет нөл» деп, бас бармағымен сұқ саусағын түйістіріп, дөңгелек жасап көрсетті. Сонда Гүлдерайдың дәурені өтті. Қатыны үйден құлағына құя берген соң, өгей ұл анасындай сыйласпай жүрген өгей шешеге қырын қарай бастаған. Сөйтіп жас келін айрандай үйіп отырған шаңырақтың ішіне іріткі отырып, өз өмірінің де ойранын шығара бастағанын білмеді. Әйелінің айдауымен, көңіліндегі әкемнің тапқаны жалғыз ұл, мен жалғыз мұрагерге бұйырмады деген сұрғана ғой кіріп, әкесін өгейлерден бөліп алудың жолын қарастырды. Мына үш қабат сарайды салып берген, астына елде жоқ көлік алып берген, көлік жуатын орын ашып бергені бәрі аз, ана алты әйел бәрін жалмап жатқандай көрінеді. Ескі ауруы қозып ауруханаға түскен әкесінің халін сұрап келген талап, «көке, ана бес қыз бен әйеліңіз, алтауы алты жақтап миыңызды ашытып жіберді ғой, солардан алысырақ неге демалмайсыз, сізсіз жандарына бағады ғой, алты әйелдің шуы оңай ма» деп, алдымен орталарына шала тастады. Ақсақал ойланып қалғанын байқап, «мен сізге қаражат берейін, пәтер жалдап, үй қызметшісін ұстап, бөлек шығыңыз, бизнесіңізді мен ақ жүргізіп берем. Сіз тек үйде жатып телефонмен мәселелерді шешіп отырсаңыз болған» деп тағы бықсытты. Шындығында да, тоғыз қабат мейрамханасына апта сайын кезекпен келіп, салықшысы бар, санитары бар, тағы басқасы бар. «Бәрі қатыныма не деймін» деді. «Ажырасамын, шаршадым» деңіз. Бес берек бала сөйтіп айтты. «Отыз жыл тұрып па? Не үшін десеше? Ақылыңыз көп қой, бір сылтау тапсаңшы» деді. Сол күннен бастап ақсақалдың ішіне құрт түсті. Ауруханадан шыққанда жан дүниесін кеміріп жей берді. Бұл арам ой деген түспесін, түссе қиын екен. Отыз жыл алдын қиып өтпей отасқан жарыда, алтындай қыздарда көзіне жат көрініп, өзінің жан жігерлерін де елестей берді. Күндердің бір күнінде жан пиғылының құрбаны болған шал бәйбішесіне, «мен сені талақ етем» деді. Іс тігіп отырған кейуана қолынан тебен шаншыла көзілдірігіне түсті. Қолы дірілдеп оны алған байғыз, «не үшін» деп таңырқа барады ақсақалына. «Сол талақ етем» деп бөлек кетем. Ұлым маған пәтер жалдап үй қызметшісін ұстатады. Бәрінен шаршадым, демалғым келеді» деді кемпірінің көзіне тіке қарап. «Талақ дегеннің не екенін білесің бе? Қатынды тастап кету ажырасу, еркек білгіштігін дәлелдегісі келгендей» барылдаған даусымен жауап берді. «Сөзіңізге жоқ, мұндай сөзді кімнен үйреніп жүрсіз? Еркегінің көзіне шөп салған сайқалға талақ айтылады. Отыз жыл отасып бес бала тапқан менің не жасығым бар талақ етіп кететіндей? Кеткін келсе кете бер, ажырасамыз» деп анық айт. Бекерге жала жаппай, әшейінде сіз деп сызылып тұратын әйелі ажырайып қарап сенге көшті. «Кетем» деп бағанадан емес арыны басылып қалған еркек бәсеңдеп айтты. «Біріншіден мына үйді өзің салдың, дүниені өзің таптың. Мен кінәлі болсам неге сол үйден талақ етіп қуып шықпайсың? Екіншіден саған балаңның жаны ашып бара жатса, ана өзің салып берген үш қабатты үйіне алып, келініңе шай құйғызып бақпай ма? Жалғыздан жалғыз пәтерге шығарып, үй қызметшісін ұстатып ап, мықтылық болып па? Қатынына сөз өтсе, жалғыз ұлым ғой, бар әкесін бақсын, қарсы емеспін. Мен де ана бір жапырақ еттері кем туған өз ұрығының қыздарының да ұстамайды» деп
ал енді қатын ашуға мінді дейсің. Жалпы ақсақалдың әйелі көп ашулана бермейтін. Жылына бір рет осылай жыны келіп қалғанда қырып кете жаздайтын. Ондайда ақсақал қыздарына: «Балалар, апаңның қара құйыны келіп қалды. Қашайық, Американың Катрина дауылы қазір жаппай кетер», деп әзілдеп, кішкентайларын көтеріп, жетелей аулаға қашатын. «Енді мен бәрінен шаршадым», деп жуасы қалған күйеу әйеліне. «Шаршасаң зейнетке шық, бизнесіңді балаларға үйрет, солар айналсын», деп қанша айттым. «Болды енді, мен емес, сен талақ боласың. Аузыңнан жаман сөз шықты екен, соның шартын орындайсың. Некеміз бүгіннен бастап бұзылды», деді де сыртқа шыға жөнелді. Ақсақал аузы аңқиып, бар бәленің басына үйіп алып, бөлменің ортасында орындықта отыра қалды. Әйелі де деті берік бәле екен. Сол күннен бастап жатын бөлмеге жоламай, астыңғы қабаттағы залдың диванынан шықпай қойды. Үлкен кісі не ол еден кете алмайды, не әйелмен жөндеп тілдесе алмайды. Қыздарын айтып қойған ба, олар да суық. Басына бәле тауып берген баласы хабарсыз жоғалды. Базардан қайтып келе жатқанда нем бар еді баланы тыңдап, бөлек шығам деп, енді жүрісі мынау. Үй ішінен үй тігіп 30 жыл отасып сырғалы болған әйеліме қарсы кеп, 30 жылы 30 жаны түйзелді. 3 ай болғанда әйеліне: «Бәтіш, сен мен кешірсі, сенсіз тұра алмайды екем, татуласайық», деп өмірі жасамағанды жасап, ортадағы ет табақты алдына сырып бәйек болып, қатыны ерін бауырына: «Сен мен шариат жолымен ғана қайта неке қиямыз. Жындыма неке қиған несі? Кеңес кезінде неке суын ішпей, қағазбен некелесе салған едік. Соның кесірі сенің бұзылып жүргенің. Енді үйге молда шақырып оқытып, неке суын ішіп қайта некелесеміз. Оның үстіне сен мені талақ еткенсің», деп өткендегісін бетіне қайта шыжыра бастады. Бұл жолы қатынының даулы Катриннен де асып кетті. Аяғы ауылдан ауылға аға жеңгесін алдыртып, жетесіз жалғыз ұлын әйелмен қоса шақырып, қаладағы ағайынның басын қосып, бір қошқарды алып, ұрып молдаға оқытып, неке суын ішкізіп, итін шығарды. Ал осыдан кейін жазықсыз әйелге жала жауап көріп, сөйтіп әкесінің табысына толық ие болып, мейрамхананы тартып алам деген талаптың тілегі әдірам қалды. Өгей шешесі үндемей жүріп әкесіне өктем екен. Күллі ағайын туысының көзінше әкесінің басын одан әрі байлап, шариғат жолымен некелесіп алды. Енді сорлы әкесі о дүниеге барса да мына Катрина қатыннан құтыла алмайтын болды. Гүлдерай күйеуінің өзіне сұй бастағанынан қайтып-қайта байлап алам деп психологке де көріпкелге де шапқылады. Көріпкел құмалағын шашып жіберіп, күйеуің алыста екен деп бастағанда елең етіп тыңдай қалған еді. Білді ғой бөлек жүргенін деп. Әрі қарай қара кемпір, екі бүйірі тоқ, төрт құбыласы түгел келе жатыр, үш балаларың болады, деп сандырақтай жөнелді. Әрине, үш қатының ортасында қағанағы қарық, сағанағы сарық. Балаларын қатындары өздері бағады. «Ойбай, үш бала демей ме? Ана қара көз бәлес тағы туып алған шығар», деп шошып кетті әрі. Психолог алдымен өзін тергеуге алды. Сұрамайтыны жоқ. «Қалай қосылдыңдар, сүйдің бе, өзіңіз жақсы көресің бе», тағы басқа. Келесі барғанда лекция оқыды. «Онысы адам баласы өмірінде екі рет ғашық болады. Сенің балаға шығын кім, оны аңсайсың ба», деген тақырыпта болды. Одан кейінгі сабағында күйеуінің арада эмоционалды жақындық жетіспейді. Ол данышпан Фрейдриктің болжамы бойынша табиғи қажеттіліктен өз еркімен бас тарту деп аталады. Сырлас мұңдас ешкімі жоқ, кейде панасыз сәбидей болып, жанарына жас келіп, тамағына тас келіп, жұмыстан оралады. Бір жерге қонаққа барған емес, не өзі біреуді үйіне шақыра алмайды. Өзінің туған күнінде жалғыздыққа жанын жегізіп, көңілі құлазып, күндер мен түндерде тойлайды. Мына жалпақ дүниедегі бары да нары да жалғыз ұлы Шыңғысы. Ол да отау иесі болатын, оны іштен аттады. Есі кіріп қалған ба өткенде, «Апа, осы әкем неге бізген тұрмайды», деп сұрады. Оның жұмысы өте жауапты, шаруасы көп, шетелге облыстарға жиі шығады, дегенде сандырақ жауап беріп жатыр еді. «Бітті бала, бәрінің әкесі жұмыста, олар үйлеріне қонуға келеді ғой. Жігердің әкесі Ақордада істейді екен, оның да өзі ата-аналар жиналысына келіп кетеді. Әкеңе сәлем айт, хабарласып жұмысынан уақыт тауып келгеніне рахмет», дейді. Гүлдерайға бұл дүниеде ештеңе керек болмай қалды. Төркініне де барғысы келмейді, көшеге де шыққысы келмейді, үйге бір нәрсе керек ау деп дүкенге де барғысы келмейді, айнаға да қарағысы келмейді, баласына болмаса асханаға кіріп тамақ та жасағысы келмейді.
Тіпті тамаққа да тәбеті жоқ, ұйқы да жоқ, күлкі де жоқ. Бас айнала берген соң дәрігерге қаралды. Бәленбай еттен тұратын диагноз қойып, Бәленбай теңгенің дәрісін жазып берді. Әттең, осылардың бәрінің емі жалғыз ғана күйеуінің жүрегін жылытатын бір ауыз сөзімен жазылатынын білсе ғой. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер. Описание бөліміндегі сілтеме. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.